Екі аптаның ішінде Венгрияда коронавирус жұқтырғандардың саны 230%-ке өскен. Польшадағы көрсеткіште осыған жете қабыл. Австрияда 100%, Әзірбайжан мен Германияда 80%-тен астам өсім тіркелді. Қазақстандағы жағдай құбылмалы. Дегенмен ауырғандардың саны 2,8 есеге азайды, өлім жетім 4,1 есеге кемі. Әлемдік рейтинг аясында қарайтын болса, Қазақстан 222 мемлекеттің ішінде ауру көрсеткіштері бойынша 105-ші орында тұр. Ал өлім жетім жағдайы бойынша 102-ші орындамыз. Барлық өңірде вирус жұқтыру деңгейі төмендеп, хал ауыр науқастардың стационарлар мен амбулаторияларда ем алып жүргендердің саны азайғанымен, арқаны кеңге салуға әлі ерте. Себебі жағдай бір қалыпты емес. Үкімет отырысында премьер-министр Асқар Мамин барлық өңірде шектеу шараларын сақтауды, мониторинг топтарының жұмысын күшейтуді тапсырды. Әсіресе көрші елдердегі күрделі ахуалға қарап, қымтанып отырмасақ болмайды. Ауруды сәл де болса ауыздықтауға вакцинациялаудың пайдасы тиді. Оның үстіне ашық қосымшасы да сеп болды. Дегенмен екпені әлі де күшейту керек, ортақ тәртіпке бағыну қажет. Әсіресе Нұр-Сұлтан қаласында, солтүстік Қазақстан, Маңғыстау, Қостанай, Ақмола, батыс Қазақстан облыстарында вакцинациялаудың қарқыны шамалы. Үкімет отырысында бұл да айтылды. Айтпақшы, жақында балаларға, жүкті және бала емізетін әйелдерге вакцина салу басталады. Файзерді күтіп отырмыз. Мақпал Мадиярованың материалы. Бұл Шымкенттің қалалық перзентханасы. Былтыр мұнда 11500 әйел босаныпты. Ал 2021 жылдың 10 айында дүниеге бала келген аналар саны 10000-нан асқан. 2020 жылы коронавирус ушыққан тұста перзентхана ковидпен аса ауыр жағдайда ауырған 108 әйел демдепті. Осы жылы вирус жұқтырған 147 жүкті әйел тіркелген. Бізге сонда әйел түскен жағдайда бокста босанады. Или жаңа анықтамасы жоқ әйел, ПЦР анықтамасы жоқ болса, или жаңа анықтамасы положительный болып қалған жағдайда, ол әйел бізге түседі, босанады, сөйтіп оның бокста жатады. Содан кейін жаңағы өзінің жағдайына қарай, егер де асқынулы бар болса, пневмониясы бар болса, ол әйелді біз инфекционный стационарға ауыстырамыз. Халыққа жаппа екпе салу науқаны кезінде жүкті әйелдер, емізулі сәбиі бар аналар, балалар вакцинадан босатылған. Енді дәрігерлер кеңесіп, қоғамның осы тобын вирустан қорғайтын жалғыз жол вакцина деген шешімге келіпті. Коронавирус өршіген кезде Қазақстанда ғана емес, барлық елде қаншама жүкті әйел дертті көтере алмай көз жұмды. Бүгінде коронавируспен ауырған жүкті әйелдердің жағдайы бірден нашарлап кетіп жатыр. Өйткені жүктілік кезінде әйелдің иммундық жүйесі қатты әлсірейді. Оның үстіне жүктілік кезінде қанда қоюлануға бейім болады. Тәуекел өте жоғары. Ал коронавирус жағдайды одан әрі ушықтырады. Жүктілік кезінде диафрагмаға салмақ түседі, оның көлемі кішірейеді, сәйкесінше өкпе көлемі де кішірейеді. Сондықтан жүкті әйелдерде асқыну жылдан басталады. Нәтижесінде мерзімнен ерте босану қаупі 39%-ке, бала дистрессі 11%-ке артады, түсік тастау мүмкіндігі 2%-ке жоғарылайды. Бұл әлемдік статистика. Ең қорқыныштысы, іштегі баланың дамуы тоқтап қалуы мүмкін. Медицина ғылымдарының докторы Вячеслав Локшиннің айтуынша, әлемде қолданылып жатқан вакциналар апробациядан өткен. Алдымен жүкті жануарларға, содан кейін жүздеген аяғы ауыр әйелге салып, тәжірибе жасаған. Сөйтіп балаға да, анаға да ешқандай зияны тимейтініне көз жеткізген. Біз жүкті әйелдерге алғашқы 12 аптада ешқандай препарат, оның ішінде вакцина тағайындай алмаймыз. Өйткені ең алдымен жатырдағы баланың жағдайын ойлауымыз керек. 12-16 аптадан кейін вакцинаның балаға еш әсері тимейді. Өйткені осы аралықта эмбриогенез аяқталады. Баланың жолдасы қалыптасады. Сосын оған вирустың препараттың әсері төмендейді. Вакцина жүктіліктің 16-шы аптасынан бастап 37-шы аптасына дейін, сондай-ақ лактация кезеңіндегі әйелдер үшін босанғаннан кейін 42 күннен соң салынады. Екпе салардың алдында жан-жақты тексеруден өтеді. Егер скрининг барысында қандай да бір ақау анықталса, екпе салынбайды. Вакцинадан соң антидене плацент арқылы, ананың сүт арқылы балаға беріледі. Бірақ ол вирус сияқты емес қой. Антидененің мөлшері аз, сондықтан зияны жоқ. Қайта баланы вирустан қорғайды. Қазіргі таңда әлемде 150 мыңдай жүкті әйелге вакцина салыныпты. Шымкент перзентханасындағы жас босанған аналар бұл жаңалыққа қатысты мынадай пікір айтты. 5-ші перзентімді дүниеге алып келдім. Кесірділігімен болды. Өте жақсы өтті, жеңіл өтті. Енді бір ғана шығатын жол болса, енді сол алуға
тырсамыз. Енді білмейміз ғой қазір не болады, қалай болады. Мен салдырмадым, болашақта салдыр десе салдырам. Көшедегі халықтың да пікірі екі ұшты. Мен бұл дұрыс деп ойлаймын, және мына келіп жатқан Pfizer деген вакцина бұл тексерілген және Еуропа мемлекеттерінде жақсы қолданыста болған, сондықтан мен қарсы емеспін. Әркім өз шешу керек негізі. Зорлап алған дұрыс емес. Сол вакцинаны өздерін өз еркімен алу керек. Жүкті әйелдерге вакцина салуға өз басым қарсымын. Нұрсұлтан қаласының тұрғыны 25 жастағы Айгүл Бекешеваның жүктілік кезеңі дәл коронавирустың ушыққан тұсымен сәйкес келген. 7 ай бұрын босанған Айгүл баласын тек ана сүтімен қоректендіреді. Ешқандай қосымша тама, құрақ сүт бермейді. Екпен ауқаны басталғанын тағатсыз күтіп жүр. Өйткені пандемияны жеңудің жалғыз жолы вакцина екеніне сенеді. Мен аяғыма ауыр кезімде қорықтым. Өзімнің денсаулығым үшін, баламның денсаулығы үшін қалай болады деп. Үйде шықпай, ешқайда бармай, өзіміз отырдық үйде. Сол кезде егер де вакцина алуға мүмкіншілік болса, алып алатын едім. Осылай қорқып, уайымдап жүргенше вакцина қойып алған дұрыс деп ойлаймын. Ал балаға вакцина салу әлемнің көп елінде басталды. Қытайда 3 жастан асқан балаларға коронавирусқа қарсы екпе егілуде. Бұған дейін бұл шара тек 12 жастан асқан жеткіншектерге қатысты болған еді. Жоспар бойынша вакцинаның бірінші дозасы қарашаның 20-сына дейін егілуге тиіс. Ал бір айдан кейін препараттың екінші компоненті салынады. Қызыма вакцина салдырғаннан кейін қорқыныш сезімнен арылдым. Денсаулыққа қауіп төндіргенше қорғалып жүрген дұрыс емес пе? Ал ақшта Pfizer препаратын 5-тен 11 жасқа дейінгі балаларға салуға рұқсат етілді. Тәуелсіз кеңесшілер аталған вакцина қауіпсіз әрі тиімді деп бағалады. Pfizer-де 28 миллион балаға салу жоспарланып отыр. Баланың иммунды қорғанысын қамтамасыз ету үшін COVID-ке қарсы вакцинаның 10 микрограммы жеткілікті. Ақшта бір аптада коронавирус жұқтырғандардың 10%-і балалар. Ақшта осы уақытқа дейін 18 жасқа дейінгі 6 миллион баладан коронавирус анықталған білеміз. Олардың 2 миллионы 5 пен 11 жас аралығындағы бүлдіршіндер. Бұл балаларды жедел вакциналау қажет екенін көрсетіп отыр. Мен өзім екі баланың әкесімін. Бұл ата-аналар үшін қиын таңдау. Бірақ балаларымызды жұқпалы дерттен қорғаудың ең тиімді жолы осы. Қазақстанда Pfizer вакцинасы 12 жастан асқан балаларға және жасөспірімдерге қолданылады. Екпе ата-анасының немесе заңды өкілінің жазбаша рұқсатымен әрі медициналық мекемелерде ғана салынады. Қазір егу пункттері мен вакцинаны тасымалдауға арналған тоңазытқыштар, контейнерлер дайындалып жатыр. Алғашқы лекте 16-17 жастағы жасөспірімдер вакцинациялау жұмысымен қамтамасыз етіледі. Содан кейінгі лекте біз 12 жастан 16 жасқа дейінгі балаларды вакцинациямен қамтамасыз жұмыстарын ұйымдастырамыз. Өткен жылы COVID-пен 5-12 жас аралығындағы балалар ауырса, биыл жаңа туған сәбиден бастап 18 жасқа дейінгі жасөспірімдер арасында ауру өршіген. Тіпті Кавасаки синдромы тіркелді. Дәрігерлер аурудың клиникалық көрінісі де өзгеріп жатқанын айтады. Ауыр формамен ауыратын балалар саны 20% артқан. Былтыр балалар жөтелден зардап шексе, биыл оған іш ауруы диарея қосылған. Коронавируспен ауырған балаларда аутоиммунды аурулар пайда болған. Біздің тәжірибемізде күнделікті біз байқап жүрміз. Педиатр ретінде де бізде қабылдауға келетін балалардың арасында коронавирусты инфекция анықталып жатқан балалар бар. Сондай-ақ олардың біз ауырып тұрған балалардың ішінде асқынуларды көріп жатырмыз. Біріншіден коронавирусты жұқпадан біздің қорғануымыздың жалпылама бірнеше жолы бар. Ең бірінші жолы бұл вакцина. Екінші жолы бұл балалардың жалпы ағзасының иммунитетін нығайту. Үшінші бір жолы бұл санитарлы гигиеналық талаптарды қатаң сақтау. Дәрігерлер вакцина бұдан бұрын да қаншама ауыр дерттерге дауа болғанын дәлелдеп жатыр. Коронавирусты тұсаулайтын да тек екпе дейді олар. Мақпал Мадиярова, Әлібек Әлиев, 7 күн.